Армысыздар достар, бұл шығарылымда атақты көріпкел Ванганың 1984 жылы Нұрсұлтан Назарбаевқа қандай көріпкелдік болжамдарын айтқанын бәсе арнасының орыс тіліндегі түп нұсқасын қазақ тіліне аударып сіздердің назарларыңызға ұсынатын боламыз. Естеріңізге сала кетейін, бұл тек көріпкелдік болжам. Бұған сену сенбеу әркімнің де өз еркі және осы шығарылымның түп нұсқасын төмендегі сілтеме арқылы көре аласыздар. Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев. Осы жылдар арасында соқыр көріпкелдің айтқан болжамдары қаншалықты дәл келді? Неліктен Ақорда әлі күнге дейін Қазақтың соңғы ханы Кенесары ханның басын қайтарып алудан қорқады? 1984 жылы өзінің іссапарларының бірінде Нұрсұлтан Назарбаев атақты көріпкел Ванганың қабылдауында болады. Деректерге сенсек, көріпкел оны қабылдаудан ұзақ уақыт бас тартып келген көрінеді. Алайда болгар билік өкілдері Ванганы Кеңес одағы республикаларының бірінің партия қайраткерін қабылдауға көндіреді. 44 жастағы Назарбаевқа болгар көріпкелі мынаны айтқан: «Сен өзің елестете алмайтындай аса бай боласың. Бірақ та бұл байлық саған бақыт әкелмейді. Сенің қолыңда қазір сен армандай алмайтындай үлкен, мықты билік болады. Алайда сен бұл биліктен түбі айырыласың. Ата-бабаңның рухтары саған разы емес. Сенің еліңнің ұлы батыры, билеушісі болған. Қазір оның басы денесінен бөлек, тым алыс жерде жатыр. Ал сол батырдың басы мен денесүйегі қосылған кезде сенің халқыңның рухы көтеріліп, екінші тынысы ашылады. Бірақ есіңде болсын, дәл сол күні сенің басың төмен түседі. Яғни сен биліктен айырыласың». Бұл жайында өзінің сұхбаттарының бірінде белгілі қазақ қоғам қайраткері Уәлихан Қайсаров айтқан болатын. Қазақ тарихын білетін адамдар әңгіменің Кенесары хан жайында айтылып жатқанын жақсы біледі. Қазақтың соңғы ханы Кенесары хан 1847 жылы қырғыз сатқындарының қолынан қаза тапқан болатын. Қырғыз әскерлері қазақ ханның басын шауып Ресей билігіне олжа ретінде жіберген. Кеңес одағы дәуірінде Кенесары ханның басы не Эрмитаж мұражайына немесе консткамераға жіберілген, одан кейін іс-түсі жоқ болып кетті. Деректерге сенсек, партия басшысына көріпкелдің бұл болжамдары ұнамаған көрінеді. Себебі ол осындай жорамалдарға, ырымдарға қатты сенген. Алайда дәл 1984 жылдан бастап Назарбаевтың саяси мәнсебі жылдан көтеріледі. Ол КСР министрлер кеңесінің төрағасы болады. Ал 5 жылдан кейін орталық компартия комитетінің бірінші хатшысы болып жоғарылайды. Кеңес одағы ыдырағаннан кейін 1991 жылы коммунист Назарбаев өзін Қазақстанның президенті етіп жариялайды. Сөйтіп 28 жыл биліктігінен қолда ұстайды. Көп ұлтты республикамыздың халқына халықсыз қызмет етуге, Қазақ республикасы конституциясын қатаң сақтауға, азаматтардың құқылары менен бостандықтарына кепілдік беруге өзіме жүктелген Қазақ Республикасы президентінің мәртебелі міндеттерін адал орындауға салтанатты түрде ант етемін. Шын мәнінде Назарбаевтың қолында өте үлкен билік бар. Оның барлық туыстары бірінен бірі асқан миллиардерлер. Елдегі парақорлық деңгейінің жоғары болуы Назарбаев құрған жүйенің нәтижесі. Елде ешқандай да демократия жоқ. Халық ел басқаратын шенеуліктерді таңдай алмайды, дейді бәсе арнасы. Кенесары хан қазақ халқы үшін аса маңызды тұлға. Ол 20 жылдан астам уақыт бойы Ресей патшалығымен соғысып, тойтарыс беріп келген. Сол себепті де оның сүйегін қайтару қазақ халқы үшін аса маңызды рухани рәсім болып табылады. Ханның бас сүйегін қайтаруға қатысты келіссөздер жүріп жатқандай сыңай танытылады. Мысалы, Кәрім Мәсімов өзінің ресейлік әріптесінен қазаққа рухани маңызы бар дүниені қайтаруға атсалысуын сұраған болатын. Тіпті бас сүйектің сақталған жерінде атап өтті, яғни ұлы Петр атындағы антропология және этнографиялық музей. Алайда арада біршама жылдар өтті, нәтиже байқалмайды. Құрметті көрермен, бұл жөнінде не ойлайсыздар? Пікірлеріңізді пікір алаңына жазып қалдыруларыңызды сұраймын.
Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.